Здравствуйте, дорогие телезрители, с вами снова Рахат Кузберген. Альфия Мингазова. Рахат, вот я хочу спросить, у тебя, ты когда-нибудь влюблялся? Я, Рине, Альфия, ол, кезгелген адам, ең алғаш, ол, ғашықтық сезімді, махаббат сезімін, ол, басынан өткізетіні, баршаға белгілі, енді біздің махаббат, ол, балалық кезде, мектеп кезінде, алғашқы махаббатымыз, ол, әрине, хат арқылы, былай, жеке, айтпаған менде, хат арқылы өз сезімімізді білдіріп жататын кездер болатын. Ол енді балалық шақтың керемет кездері деп есептейміз. Өзіңде, Альфия, алғашқы махаббат есімде шығар? Ну, конечно, была, конечно. Ну, а сейчас где твоя первая любовь? Ол кісінің қазір үш баласы, бір күйеуі бар. На самом деле, первая любовь была у каждого человека. У кого-то горькие воспоминания после него, у кого-то теплые воспоминания, но все-таки все помнят. И сегодня я предлагаю сходить и узнать у наших тарасов, помнят ли они свою первую любовь, и какие у них вот эти интересные чувства были, когда вот коленки начинают дрожать при виде одного человека. В общем, как ты, согласен? Ин, бүгінде тағы да сол алғашқы махаббаттарына қоңырау шалсам. Нет, но будет весело, пойдем. Хорошо. Ну да. А вы помните ее? Да. Как ее звали? Наташа. Ну, а какая любовь-то была? Во сколько лет? 17. Что за любовь была? Крепкая. Қазір ол кісімен сөйлесіз ба, жоқ әлде? Ол кісі үйленіп кеткен. Үйленіп кетті. Қанша уақыт бірге болдыңыздар? Жоқ, ана мектеп уақытында махаббат. Мектеп уақытында жай ғашық болдыңыз? Иә. Былай жеке сөйлесіп не болмадыңыз? Жеке болмады. Сырттай ғашық болдыңыз? Сырттай болдым. Мектеп уақыты бірге ғой. Бір класста оқыған едім. Қазір сөйлеспейсіз ғой кісімен? Үйленіп кеткен, бірақ өзі құрдасымыз үйленген. Сөйлесіп тұрасың, былай көрмейсің. Была. Что, какая она была? Как звали ее? А что это обязательно? Просто скажите. Гала. Гала была. Сколько вам лет было? Ну, в 11-10 классе было. 5 лет и 3 года в армии, 8 лет и расстался. Конечно, жалко, но ничего не сделаешь. Часы с ганчей так? 16. 16? Ага. Алғашқы махаббатыңыз ғой жаныңызда. Бұған дейін или мектеп кезінде ғашық болып бердіңіз басқа бір кісіге? Сөзі. Алғашқы махаббатыңыз. Қанша уақыт болды бірге болғандарыңыз? Көп болды. Енді қандай ойларыңыз бар? Үйлену, үлкен семья болу? Сондай ғой. Сондай. Жаныңыздағы қыз жақсы көресіз бе? Айтсаңызшы, жақсы көремін. Жақсы көремін, осы сіздіңіз ме? Сіз айта аласыз ба, сіздің алғашқы махаббатыңыз ба? Иә. Блин, я сейчас влюблен, честно сказать. Первый раз? Первый раз? Ну, до такой степени, да. Блин, өзім алғашқы махаббатым. 7-ші класта болды. 7-ші класта ғашық? Иә, 7-ші класта ғашық болдым. Ұмыта алмай енді, бала махаббат болғаннан кейін ба, кейін 1-2 жылдан ұмыттық. Қанша уақыт бірге болдыңыздар, жоқ әлде сырттай ғашық болдыңыз ба? Мен негізі 7-ші класта ғашық болдым, 1 жылдай жүрдік. Ол Алматының қызы болатын. Кейін біз Тараз қаласына қоныс аударғаннан кейін ол қыз солда қалды да, мен осында қалдым. Солай ажыратыппыз. Кейін одан кейін балалық болғаннан кейін мен оны ұмытып кеттім. Ал одан кейінгі 2-ші рет ғашық болғанымды ұмыта алмадым. Прекрасно, даже. Во сколько лет это было? Это 13-14 лет было. Как ее звали? Не скажу. Прекрасно. Алғаш махаббат деген ол енді бала кездегі махаббат қой, мектеп кездегі махаббат деп ойлаймын. Алғашқы рет ғашық болған сәтіңіз есіңізде ме? Есімде ғой. Қай жылдары, қаншада едіңіз, қанша сыныпта едіңіз? Мектеп кезінде сол 3-4 класс уақытысында. Қыздың ғашық болған қызының атын айта аласыз ба? Жоқ, құпия болып қала саласың. Қазір ол кісімен сөйлеспейсіз ба, ол кісімен сөйлесіп тұрасыз ба? Былай дос ретінде араласамыз әшейін. Келсеңіздерші, шығып отырсаңыздаршы. Первую любовь? Нет. У меня ее не было. Еще не было? Нет. Нет. Не помните свою первую любовь? Нет. У вас она была? Была. Не помните ее? Как зовут? Когда это было? 14 лет. Ну это теплые хотя бы воспоминания? Ну, 50 на 50. А сыновында оқиды, мен бі сыновында оқиды, дегенбіз. Линикаға сол үшін барадым мен. Линика болған кезде жаңа, линикада 15 минут не айтылды есімде жоқ. Бар ойым жаңа қызды қарап тұрамын, ол да маған қарап тұрады. Мәзбіз екеуміз жаңа ғашықтың тілі тілсіз тіл көзбен көрді іштей сезді ме сондай? Сондай болды. Көзбен ұқсадымыз бір бірімізге. Не было? Не было? Да.
Наверное, в школе. В школе? Наверное. Сколько встречались? Ой, пока учились все 10 лет. Какой класс вам будет касаться? Потрясем до класса, может, волонтер? Из девочек. Одноклассницу. Как зовут ее? Ангелина. Ага, и какие это чувства? Любовные. Не было такой. Не было? У вас не было? Какие это воспоминания? Светлые. А во сколько это было? Вот недавно, месяц назад. Я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Как ее звали? Юля. Юля, какие это воспоминания? Необычные. Во сколько лет это было? 18. А сейчас вам сколько? 24. Сколько вы встречались? 2 года. Сейчас вы как-нибудь общаетесь? Так, немного. Помню каждую минуту, каждую секунду. А по чьей вине расстались? По родительской вине ее. Рахат, какое все-таки время было, когда мы были детьми? Первый раз влюблялись, первый раз дружили, первый раз встречались. Вообще сладкое время. Я ол балалық шақты, алғашқы махаббатты, ол енді уақытты артқа қайтаруға мүмкіндік жоқ. Ол біздің бұрыннан әрине еске алатын керемет сәттерінің бірі деп қалыптастырған жөн болар деп ойлаймын. Енді ол махаббат әрине ұлы сезім, қайталанбас сезім, сезімдердің ұлысы, адамзатты адам кейпінде де ұстап тұрған осы махаббат болып көрінеді. Ендеше барымызды бағалай білейік, махаббатымызды аялай білейік. Любит, не любит, любит, не любит, любит, не любит, любит. Не любит, тебя. Не любит, не любит, любит, не любит, не любит, любит, не любит, любит, не любит. Нельзя так. Не любит. Нельзя. Нет, до свидания, дорогие телезрители. Чего сразу переживаешь? Вы помните свою первую любовь? Не помните? Не было? Я өзім алғашқы махаббатым ол әрине есімде. Жүріңіздер. Алғашқы махаббатым мен отыр. Жоқ, ойбай, ойбай. Вы не боитесь? Вы помните свою первую любовь, алғашқы махаббатым? Ой. Чаще? Почему? Какие это воспоминания? Просто вспомните. Я понял, а здесь делятся на турнире. Как твоя первая любовь? Нет. Не помните? Эй, ты не снимай меня, слышь? В смысле, слышь? Нет. До свидания, дорогие телезрители. До новых встреч. Всем привет, Волгоград.